30 қыркүйек әділет органдары қызметкерлері күні. Кәсіби мереке қарсаңында волейболдан жарыс өтті. Сайысқа адвокаттар, жеке сот орындаушылары, әділет департаментінің қызметкерлері қатысты. Шара туралы Қайраттың жұлдызы тарқатады. Ресми жұмыстан бір сәтке босаған қызметкерлер сайысқа қызу дайындалып келген. Түрлі түсті форма, спорттық киім, өзгеше стиль. Әр командаға бөлінген қатысушылар жарысқа сақадай сай. Сайысқа барлығы 4 команда қатысты. Жарыс өте тартысты өтіп жатыр. Ал командалар бірінен өткен бірі мықтылар. Жақсы, көңілді өтіп жатыр. Осындай шаралар көп болсын деп айтқым келеді. Және де жеңіске жетеміз деп ойлаймын. Празднование дня юстиции сегодня. Өте тартысты өтіп жатыр. Біздің команда жеңеді деп сенемін. Барлық әріптестерімді мерекемен құттықтаймын. Бүгінде елімізде халықаралық стандарттың талаптарына сай заңды негіз қаланып, әділет органдарының құзыры кеңейді. Жаңа талаптар қойылды. Мемлекет жүктеген міндеттердің де жүгі жеңіл емес. Елбасының жолдауында да айтылған салауатты өмір салтын қалыптастыру осы мереке қарсаңда біздің әділет органдарының құрылымдық бөлімшелерінің арасында ұйымдастырып отырмыз. Бұның бір себебі осы құрылымдық бөлімшелердің өздерінің осындай татуластығына алғарайда жұмыс жасауының мақсатында ұйымдастырылып отырмыз. Бұл шара кеңінен тағы да жыл сайын ұйымдастырылады. Енді бүгінгі біздің келе жатқан мерекемізбен осы әділет органдары қызметкерлік күн мерекесімен әріптестерімізді барлығын құттықтаймын. 4 командаға да бүгінгі спорттық шарада жеңіс тілеймін. Енді келе жатқан осы мерекелер бәрімізге де құтты болсын. Жарыс қорытындысы бойынша бірінші орында жеке сот орындаушыларының өңірлік палатасы командасы, екінші орында әділет департаменті алса, үшінші орында сот сараптама институты місе тұтты. Қатысушыларға алғыс хаттар мен кубоктар табыс етілді. Қайраттың жұлдызы Жарылғаш Жылғасов үшін қызметті.